Баршаңызға қайырлы күн, достар. Менің есімім Махнұр. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай өте дәмді әрі жеңіл дайындалатын трайфлдың рецептімен бөлісемін. Алдымен ыдысымызға жұмыртқаларымызды салып, үстіне қантымызды салып, жақсап араластырып аламыз. Он какао қопсытқышымызды електен өткізіп, миксердің ен баяу жылдамдығында араластырамыз. Формамызға құямыз. Форманы сары маймен майлауға болады, немесе пергамент қағазына, фольгаға да жасауға болады. 180 градусқа қызып тұрған духовкаға 15-20 минуттай пісіріп аламыз. Дайын болған көршімізді осылай шпажканың көмегімен тексеріп аламыз. Шпажкамыз толық құрғақ болып шығу керек. Көршімізді толықтай суытып, үгітеміз. Достар, менің инстапарақшама тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Ол жақта да мен өте көп деген рецепттермен стористарда бөлісемін. Салқын слив кейімізді кішкене қойғыланғанша миксерлейміз. Қант ұнтағын саламыз. Сүзбелі ірімшігімізді салып, жақсылап араластырып аламыз. Креміміз осылай болып шығу керек. Кремді целлофанға немесе осылай кондитерлік қапшыққа саламыз. Трайфлымызды жинап бастаймыз. Бірінші сойына осылай көршіді толықтай соған көршіді саламыз. Үстінен крем жағып шығамыз. Ганаш дайындағанша тоңазытқышқа жібереміз. Егер де тоңазытқышқа жібермейтін болсаңыздар, кремі қатпай, біздің жылы ганашымыз кремді ерітіп жібереді. Трайфлды өз қалауларынша әсемдеуге болады. Мен осылай үккіштен шоколадты өткізіп, кокосовый стружка сеуіп шықтым. Дайын болған трайфлымызды 1-2 сағатқа тоңазытқышқа жібереміз. Трайфл өте дәмді әрі нәзік болып шығады. Сіздермен болған Ақнұр, келесі кездескенше, астарыңыз дәмді болсын.